Ал 2024 жылдың сәуір айында Алматы әуежайының жаңа терминалы пайдалануға беріледі. Бұл туралы Қазақ-түрік экономикалық ынтымақтастығының дамуы талқыланған симпозиумда мәлім болды. Әуе айлағының вице-президенті Фатих Омирдің сөзінше, жаңа терминал жолаушылардың көп болуына байланысты салынып жатыр. Былтыр әуежай 7 миллионнан астам жолаушы қабылдаса, бұл көрсеткіш биыл 8 миллионға жеткен. Әуежай жылына 3 миллионға жуық жолаушыға қызмет көрсете алады, алайда соңғы жылдары жолаушылар саны күрт өсті. Жоспар бойынша жаңа терминал халықаралық рейстерге қызмет көрсетеді, ал ескісі ішкі рейстерге арналады.